Достар, қазір сіздерге Лемакс газ пешін қосуды көрсетемін. Бұл газ келіп тұратын кран, осыны қосып аламыз, осылай тұру қажет. Бұл басқару тұтқасы, ал және мына жанында қызыл тұрғаны ол зажигалка. Газ зажигалканың белгісіне тұтқадағы суретте тұрғанын келістіріп, туралап аламыз және бірінші тұтқаны, одан кейін зажигалканы бір рет басамыз. Сосын тұтқаны бірден жібермейміз, ішімізден 10-ға дейін санаймыз, сосын барып астын тексереміз. Астында, міне, жанғанын көруіміз керек. Міне, жанды. Одан кейін барып жібереміз. Өзіміздің немізді қосу керек, таңдаймыз. Мен 3-ке дейін, 3-ке қойдым, бұл 7-ге дейін бар. Ауа райына байланысты жоғарылатып немесе төмендетіп отыруға болады. Міне, газ жанды. Енді өшіруін көрсетейін. Өшіру үшін мына белгіге нөлді тура зажигалкаға апарып қоямыз, болды.